Кәдім гүле как будто оны бомбочка зарвать етеді ғой сол сияқты. Пақ етті де и бетімізге қарай түсті. Бұл нөмірі 35-ші үйден пәтер алған ағайынның жанайқтайы. 9 қабатты үйден 90 түрлі кемшілік табасың дейді тұрғындар. Бірі төбеден сорғалаған судан шаршаса, енді бірі пәтерлеріне кіріп шығуға қорқады. Өйткені үйдің қабырғалары қарсы айырылып, сөгіліп тұр. В общем, былайша айтқанда барлығы асығы соғылған барлығы қалай айтсам болады. Тезірек бітудің амалымен біткен нәрсе и жаңағыдай қауіпсіздік қиын қауіпсіздік. Арзандау жаңағы вентильдер қойылған екі ортада үстімізде тұр. Сол арзанның Мұндай келеңсіздік бірнеше пәтерде орын алып отыр. Пәтер иелерінің бармаған жері, қақпаған есігі қалмапты. Ақыры тілшілерден көмек сұрады. Осы мәселеге қатысты қалалық құрылыс бөлімінен түсінік беруін сұрағанымыз сол екен. Шымкент газ монтаж жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілдері тез арада жарылған қабырғаны жамауға кірісіп кетіпті. Емес балам газоблок ортасын міне ашып көріңіздер. Мен ойладым сіздер жібердіңіздер ме Хусейн. Мен айттым ғой қазір жақты ғой. Қазір жоқ сылақ емес дуалдың өзі. Құрылысшылардың айтуынша қабырғалардың тап осылай жарылуына үй иелерінің өздері кінәліміз. Пәтерлер бірнеше ай бос тұрған деген сылтау айтты. Мен айтып ғой, квартира едеша, айтып отыр ғой, 2 апта болды келгенімізге. Мында 20 жылда бәрі құрайды. Бәрі общий. 144 адам астында қалып қоймас үшін біз сақтық ойлап отырмыз. Ал пәтер иелері бұл сөзді құрылысшылардың сандырағы дейді. Жалпы бұл көп қабатты үйдің құрылысы көңілден шықпайтындығын арнайы комиссия құрып, егжей-тегжей тексеруді талап етіп отыр. Десе дегендей, бұл үйдің бүгінгі сиқы оның жақында ғана қолданысқа берілгендігін байқатпайды. Тек қасбеттегі қоныстарыңыз құтты болсын деген жазуға қарап, мұнда жақында ғана қоныс тойлары аталып өтілгендігін байқауға болады. Нұрлан Күдерұлы, Ербол Махашев, Константин Гавшев, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.